Шығыс Қазақстан облысында боран тұрып, қар араласқан жаңбыр жауды. Тіпті өткен демалыс күндері облыстың кейбір жерлерінде сынап бағанасы 25 градусқа дейін төмендеді. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті халықты алыс жолға шықпауға шақырды. Десе де сапардан бас тартпайтындарға жол бойында жылыну пункттер ашылғанын хабарлады. Жалпы өңірде осындай 16 пункт жұмыс істеп тұр. Олардың 4-і Өскемен, Семей, Алматы, Семей, Павлодар және Омбы, Майқапшағай бағыттарында орналасқан. Аталған орындарға тәулік бойы дәрігер, фельдшер, құтқарушы сынды 5 маман кезекшілік атқарады. И также медико-спасательные пункты. Сонымен қатар, бұл пункттің мамандары ары-бері өтіп жатқан жолаушылар қандай да бір көмек сұраған жағдайда оларға қол ұшын береді. Ал қыста ол жер жылынатын орын ретінде де қызмет көрсетеді. Мәселен, тек соңғы 2 жылда ол пункттерге жалпы 170-тен астам адам тоқталып, жылынып ары қарай сапарларын жалғастырған.